Assalamu alaykum, atı ötin kanalının kadırlı ıqlasmetleri. Siz benim efirde salamatlıq formulası körsetuvi. Körsetuvimizning bugün sanında xalqımız arasında uçurasıp atırgan jürek qan tamır keselikleri hakkında söhbetlesemiz. Körsetuvimizning bugün sanının meymanı kardiolog Şifaker Singerbayeva Gauharap boladı. Assalamu alaykum, hoş gelibsiz. Assalamu alaykum. Endi söhbetimizni başlar alında uluma jürek qan tamır keselikleri hakkında uluma xalqımızga tushunik berib ötsengiz. Жүрек қан тамыр кеселдіктері халқымыз арасында ұшырасады. Оны жүрек қан тамыр кеселдіктеріне кіреді. Қан басымның көтерілуі, жүректің инфаркты, жүректе енді қазір айтамыз, миокардит кеселдігі, екілемші кардиомиопатия, кардиомиопатияның түрлері, тума кеселдіктер болуы мүмкін, тума пароклар болуы мүмкін, нұқсанлар. Arttırılgan nuqsanlar bolu mümkün. So osu keselikler jürek qan tamır keselliklerine kiredi. Xalqımız arasında en köp uşasıp atqan türlerinden ekilemşi kardiomiopatiya degen türü köp uşasıp atır keyingi waqtlari. Bul ne sebepten kelip çıkuu mümkün? Bul keselliktin uşasuu xalqımız arasında alkogol mahsulotlarini ko'p, spirtli ichimliklarni ko'p qabul etu, sigareta chegu, kem harakat etu odamning semizlik kasalligi, yamasa qo'shimcha avrularning hisobidan kelib chiqishi mumkin. Birlamchi kasalliklarning hisobidan kelib chiqishi mumkin. Gormonal preparatlar ko'p vaqtdan beri uzoq vaqt foydalanuvi Yamasa jumısqa baylanıslı bolu mümkün. Jumısına baylanıslı yamasa qandaydır bir preparatlar menen zaharlenu bolu mümkün. So keselliklerin hesabınan kardiomiopatiya keselligi kelip çıkadı. Rahmet, jawabınız üçin. Hazırgı künde sol bul aytıp ötken keselliklerimiz qaysı jas aralığındagı İnsanlarda көбірек ұшырасып атырды халқымыз арасында. Екілемші кардиомиопатия деген түрі, бұл жас таңламайды. Айтып атырмын ғой, мына қандайдыр жан мен жоғарыда айтып өтірген зиялы әлетлер мен шұғылдануы, сигарет шегу, спиртті ішімдіктер қабыл ету, ямаса қандайдыр және зәһәрлі басқа затлардан пайдалану Білесіз ғой, қазір түрлі-түрлі нелер шығып жатыр, зиянлы әлетлердің түрі көп. Солардан шұғылдану алып келу мүмкін. Ол жасларымыздан шұғылданады ондай менен. Енді үлкен жастағы адамдарда сол айтып отырғандай бірлемші кеселдіктердің болуы, айрым уақытларда сол өспе кеселдіктерінде де ұшырасуы мүмкін. Инфекцион кеселдіктерде де кейін ұшырасуы мүмкін. Системный кеселдік деп айтылады. Сол аутоиммунный кеселдіктерден кейін ам екілемші кардиомиопатия кеп шығуы мүмкін. Бұл жасқа қарамайды. Хамме жаста ұшасуы мүмкін. Кішкентай бөпелерімізде болады. Айрым уақытлары пневмония кеселдігінен кейін кеп шыққан түр ұшасады. Пневмония кеселдігінен кейін де сол жасқа қарамайды ол. Hazır siz жоғарыда санап өткен кеселдіктеріңізде тамырларда тромблар пайда болуы мүмкін бе? Күзетіліп жатыр ма науқастарыңыз арасында? Тромб пайда болуы мүмкін. Екілемші кардиомиопатия, ұлыма кардиомиопатия кеселдігінде тромб пайда болуы мүмкін. Енді тромб пайда болуына тек қана осы кеселдік тікар бола алмайды. Сол айтқан бағанағы айтқан зиялы әлетлердің кесірінен тромб пайда болу мүмкін. Бұл кеселдігі жоқ, бірлемшем кеселдігі жоқ, науқасланбаған адамда да тромб пайда болу мүмкін. Ол не затлар тромбқа алып келуі мүмкін? Кем қарекет, сигарет шегудің өзі қан айналысының бұзылуына, тромб пайда болуына алып келеді. Семізлік, зиялы әлетлердің бәрі де тромб пайда болуына алып келуі мүмкін. Енді тромб деген біздер ойлайды адамдар пайда болса да жүрекке барып бір тексерінеміз, тромб бар жоғын сразу айтады деп түсінеді халқымыз.
Bir tek bir usul arqalı ya masa qor kardiyo konsultatsiyasına kelgen kezde söylesu arqalı diagnozu qoyulmaydı. Tromb bar joq eken hiç kim ayta almaydı. Tromb degenimizdin özü köpçilik jağdaylarda жасларда ұшасатын ен көп түрі, жаңағы зиянлы әлетлерден шұғылануы, кем қарекетлер кірсе, әйел адамларда варикоз кеселігі, көп, енді варикоз кеселігі әйелдерде де, еркектерде де ұшасы мүмкін, бірақ көбінесе әйелдерде ұшасады. Варикоз кеселігімен көп уақыттан бер ұзақ жылдар дауамында варикоз кеселігі бар, бірақ емделмеген, көрінбеген болса, сол веналарда тромбтардың пайда болып, и оның қандай да бір себеп, травма, я маса операция қандай тұр, операция өткерген кезде тромб тұрған, үйісіп тұрған қан қозғалып кетуі арқылы жоқарға қарап, аяқларда болса, жоқ дененің жоқарға қарай жылжиды вена қан тамырлары арқылы, һәм жүректің үлкен тамырларына, я маса майда тамырларына, өкпе артериясына, мидың қандай да бір тамырына барып отыру арқылы тромб деп айтылады. Енді айрым уақытлар болады, мен айтып өткен жоқардағы кардиомиопатия кеселігінде тромбтың полысты, жүректің қарыншасының ішінде бар болғанын неше науқасларымызда көрдік. Уақытында анықланып, уақытында диагнозы қойылып, уақытында бір жәрдем көрсетілді ол науқасларымызға. Бірақ сол екілемші кардиомиопатия кеселігінде де тромб жүрек қарыншасының ішінде ұшасқанларын көрдік. Тромб һәм жүрек қан тамыр кеселіклерінің һәмме кеселіклерінде де пайда болуы мүмкін. Майда тамырларына тығылса, бұны инфаркт деп айтылады, үлкен тамырларына тығылса, тромбоэмболия деп айтылады, легочный артерия, өкпе қан тамырына, үлкен қан тамырына тығылған кезде. Һәмме кеселіклерде де, сол жүректің асанап өткен һәмме кеселіклерінде де тромб пайда болуы мүмкін. Рахмет, жауабыңыз үшін. Енді бұл тромб пайда болған тромбларды қандай жолменен организмде жоғалту, ямаса бұның пайда болуын алдын алу үшін не заттарға айтабар беруіміз керек? Енді тромб кеселігінің алдын алу мақсатында сағлам тұрмыс тәрізіне әмел ету керек. Бірінші нәубетте халқымыздың хаммесі, халқымыз сол дұрыс ауқатлану, спортпен шұғылану, зиянлы әлетлермен шұғылланбау, сигарет чекпеу, спиртлі ішімдік ішпеу, қазіргі шығып атқан электронды сигарет шекпегені мақұлырақ. Семізлік бар болатын болса, семізліктен құтылу жолларын, спортпен шұғылланып, тура ауқатланса, семізліктен құтылады. Егер бірлемші кеселіклері бар болатын болса, олар ұзақ уақыт қандайдыр дәрі-дәрмақлар бар, өздерінің ішіп жүретін, соларды пайдаланып жүрген болса, тез-тезден өзінің шпакері көрігіне барып, қан анализдерін тапсырып, біздерде апуай ұсыл бар, қанды тексергенде, қан ұйышаңлығын тексереміз, қаны қою деп атырған болса, сол тез қан сұйылтатын дәрілер бар, дәрі-дәрмақлар бар, соларды өз уақытында пайдаланса, сол тромб кеселіклерінің, тромб пайда болуының, тромбтың тығылуының алдын алған боламыз. Енді сіз айтып отырсыз, тромб егер пайда болған болса, қалай одан емделеді? Енді сол анықланды, шпакер диагноз қойды, тромб бар, қандай да бір жерінде, аяқларында, жаңа варикоз кеселігінде, ямаса шұқыр тамырларда бар, ямаса жүректің полостың ішінде бар, ямаса сол науқасымыз инфаркт болды деп есаплайық, ол да бір тромб болады, ямаса инсульт болады ғой, инсульттің екі түрі бар, сол тромб тығылу есабынан болған болса, ол дәрхал кеселханаға жатқызылып, врачлар, шпакерлер көрігінде болады, егер ертетін препаратлар бар, қан сұйылтатын тез ерітіп жіберетін сол препаратларды салып, шпакерлер өздері керек іләжлерді қылады.
Егер я бірінші мәрте анықланып атырды, ол науқастар, бір айрым науқастар түсінбейді. Түсінгісі келмейді, я түсінбей қалады, үйіне қайтып кетеді, кейіннен келеді, сізін түсіндіріп айтқан жоқсың. Я маса сіз ой уақытында айтқанда, түсіндіріп айтқанда мен шипакерге барар едім, кеселханаға жатқан болар едім деп айтады. Бірақ қайсы бір шипакер болса да, егер сол тромб бар екен анықланды ма, жоқ, түсіндіруге қарекет етеді. Қасындағы адамға, ямаса сол науқастың өзіне түсіндіруге қарекет етеді. Сол жақсылап тыңдап, асықпай тыңдап алса, түсінуге болады, и тез оның алдын алған боламыз тромб кеселігінің асқынуларының ақыбетлерін. Енді асқыну ақыбетлері айтып отырғанда, инфаркт, инсульт, тромбоэмболия деген ауруларға алып келеді. Ең ауыр ахуалы сонда ауыр кеселдіктердің алдын алған боламыз. Рахмет, жауабым үшін. Сонда айтып өтуіміз керек, әзір көп науқастарымызда, яғни халқымыз арасында көпшілікте сол тромб бар. Бұдан әлбетте халқымыз көбісі ол хәммеде бар деген сондай гәп жүреді. Бұдан қорқпайды десек те болады. Ал бұл кеселдіктің ақыбетлерінде өлім мен жұмақтанушы ақыбетлерге де алып келуі мүмкін ба? Тромб кеселдігі өлім ақыбетіне алып келуі мүмкін. Жоғарыда айтып өткендей, өкпе артериясы бар. Сол венозный вена қан тамырынан қозғалып кеткен тромб сол өкпе артериясына тығылу ақыбетінде адам бірден өлімге алып келуі мүмкін сол инсанды. Хаммеде бар деген ол қате түсінік. Хаммемізде болмауы мүмкін. Ешқандай кеселігі жоқ. Туры жаңағы саламат тұрмыс тәрізіне әмелдететін сәл затқа жаңағы стресс, майда стресслерге шыдамлы инсанларда тромб болмауы мүмкін еш жерінде. Біздер оның адамда тромб бар, тромб жоқ екен бір қарағаннан айта алмаймыз. Адам қадымгідей сөйлеп отырады, қамме жұмысын өзінің істей алады, қарекет ете алады, сөйле алады, бар жоқ деп айта алмаймыз. Тек өз белгіленген тексеру ұсулары бар, содан өткеннен кейін ғана тромб бар, тромб жоқ, тромб пайда болуы мүмкін деген сұрауларға жауап бере аламыз. Рахмет, жауабыңыз үшін.